12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Assalamu alaikum, kurmetli telegörümendir. Efirde ауыттарымызды ардақтап, тұлғаларымызды дөңгелек үстел басында түгендейтін 6-шы күннің кешінде хабары. Ал енді бүгінгі хабарымыздың басты кейіпкері. Енді Тараз қаласының әрленуіне әр берген дейміз. Және де енді Тараздың құрметті азаматы, сондай-ақ енді Қырғыз мемлекетінің құрметті азаматы Жетел Медеу ағамыз. Қош келдіңіз. Рахмет, айналайын. Енді бүгінгі сұхбатымызға дайындығыңыз қалай өзіңіздің? Енді Алла тағала бұйырғанын айтамыз да. Осында өзіңіз жайлы сұхбат беруге жалпы жақындарыңызбен келіп қалған екенсіз. Енді достарыңызбен, сондай-ақ інілеріңізбен өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Ой, рахмет, айналайын. Мына сіздің сол жағыңызда отырған Тәуірбек Тегірұлы деген азамат біздің қазақ халқының үлкен Қазақ Республикасының заслуженный тренері, қазақ күресін бірден бір көтерген біздің Жамбыл облысындағы азамат. Ал енді мына оң жағымда отырған Мырзабек деген өзімнің ұлым Көпжасарұлы деген мына инновационный институттың банағы заведующий кафедрасы, кандидат наук, ғалым, әнші, жазушы, сегіз сырлы сырлы мына Мырзабек деген бауырымыз. Сол осы екі азаматты жүріңіздер деп алып келген жағдайым, айналайын. Қош келдіңіздер. Енді бүгін әңгімеміздің жібі барлығы Жетен ағамызбен өрілетін болады енді. Алхамдулилла. Енді Жетен аға, алғашқы сұрақ осында әдет бойынша әркім туған жерін осында таныстырып өтеді. Жалпы сіздің туған жеріңіз жөнінде балалықшаңыз қайда өтті, сол жайлы біреу білсе біреу біле бермес. Жалпы соны өз аузыңыздан бір естіп көрсек деп. Ой, айналайын. Мынау өзі туған жер деген өзі әруақтастық қой. Мен мына Америка ауданының Қазақстан деген қалқозы бар. Сол жердің тумасымын, сол жерге кіндік қанымыз тамған. Сол жерде сол мектепті бітіргенше сол жерде оқыдық. Бас жастық шағымыз сол жерде өтті. Содан кейін осы 67-ші жылдары Алматыға оқуға, мына құрылыс мамандығына алу үшін сол Алматыға оқуға бардық. Сол Алматы оқуды бітіріп келгеннен кейін мына жерде проектный институт бар. Бұрын болған үлкен проектный институт осы біздің Южный регионда. Сол проектный институтта бір жылдай конструктор болып жұмыс істедім. Содан кейін барып производствоға ауысып Жамбыл строй деген мекеме ашылды. Өйткені сол уақытта Жамбыл облысының ең бір өркендеген кезі еді. Мына химияның біздің жаңадан химияның жаңадан ғана қойылып мына двойной завод деген бар, сол болды. Новожамбылский завод соғылды. Мына сол уақытта бір біздің қаламыз кішкентай ғана провинциальный халық болған, өзі бір 160-180 мың халықтың төңірегінде ғана. Ал енді сол химияның арқасында оның үстіне үлкен бір керемет басшылар келді. Кәдімгі қазақтың бір тума ауылдары дейді ғой. Хасан Шаяхметов, Бектұрғанов деген ақсақал басқарды осы сол уақыттарда. Сол кісі содан кейін мына қаланы Төребеков Тілеуғабыл деген ағамыз басқарды. Ол кісі де 12-13 жыл осы біздің қаланы басқарып керемет көрсеткіштер көрсеткен бір нағыз бір өркендеген кезі болды. Сол уақытта двойной завод соғылды. Новожамбылский завод соғылды, мына аэропорт соғылды, темір жол соғылды, кожкомбинаттың реконструкциясы соғылды. Содан кейін мынау стадионды гидрокомплекс, мына сіздер отырған зданияның реконструкциясы, сондай сондай бір тірліктер. Мен енді құрылысшы болғаннан кейін қазір мынандай жасқа келгеннен кейін ақырен не істедім екен деп ақырен қарап отырсам, мен істеген тірес Жамбылстрой осы біздің қалаға 1 миллион төңірегінде соцкөлбат объекттер соғылды. Оның ішінде бағанағы 30-дай балабақша, 10-дай больница, содан кейін 15-дей орта мектеп соғылған. Мен сол уақытта сол біздер келген кезде тек қана бірінші мектеп район ғана бар болатын. Содан кейінгі соғылған міне дүниелер көз алдымызда бәрі өтті. Бірақ сол уақытта керемет адамдар басқарды. Қазір ол кісілер енді жатқан жері торқа болсын, керемет азаматтарын сағынамын. Сол кісілердің істеген тірлігін, сол кісілердің бұлай ойлау қасиетін, тазалығын, халыққа деген өте бір кең пейіл, өзінің жүректерін көрсетіп, халықтың басын қосып
бүкіл халық сол уақытта тыпырлап жұмыс істемейтін адам жоқ болатын шалқасы. Өйткені елдің бәрі мына біздің құрылысшылар бірсімен екісімен деген жоқ болатын, бізде үшсіменмен жұмыс істеретін. Үшсіменмен жұмыс істеретін. Өйткені біз объектілердің бәрі расписын соны өткізу үшін атсалысатынбыз. Ал енді бағанағы өзіңізге айтып отырған мына стадион жайындағы мәселе енді басқа объектілер үлкен жөні бөлек. Осы стадионды Қасан Шайхметов деген ақсақал, Бек Тұрғанов ақсақал өзі кабинге барып, Касыгин деген бізді замин СССР соған барып, сұрап, өзі ақша сұрап алып кеп, өзі ағаш не болатын, өзі 7000-ді 6000-ді адам ғана сиятын. Соны соғысының арқасында осы стадион соғылды. Қазір 13-14000 адам, сөйлеген қасындағы бассейн, дельфин барлығын соғысының арқасымен. Ол кісі жарықтық осы уақытының қаншалықты жеткеніне қарамастан аптасына 2-3 рет өзі келіп сұрап тұратын. Жұмыстың қалай жүргенін, қалай болып жатыр, не мәселе шешілмей жатыр. Енді ол уақыттағы кісілердің ойлау қасиеті, халыққа деген берілгені өзің ойлайсың. Нағыз ол кісілер енді отан соғысының қатысқан, өмірден көргені бар. Халыққа деген шын пейілмен керемет қызмет істеген азаматтар. Мен сол кісілерді ойлаймын. Шіркін, қандай сайдың тасындай сайдындай азаматтар әулиеатаның біздің Жамбыл өңірінің көтерілуіне атсалысқан азаматтар. Ал енді қаланың өркендеуіне келетін болсақ, Құдайға шүкір, әулиеата деген бір тегінен тегін емес қой, әулиеата деп атаған екі өзеннің ортасында бір жағы Талас, бір жағы Аса, екі таудың қосылған жері Алатау мен Қаратаудың біріккен жері. Былай қарай шықсаңыз, бір 30-40 километрден кәдімгі біздің құм басталады. Табиғатына енді бұндай жұмақ жерде нәргімен дәрі өз жерін мақтайды ғой, бірақ әулиеата лайықты деп қойған нәрсе. Ал енді бұның Таразы деп қойған өзіңіз білесіз, уақытысында 93 жылы халықтың сұрауыменен осыдан 2000 жылғы бұрын атын қайтарды. Әйтпесе бұрын сол Толас деп атаған екен, Таразы деп атаған, сонан кейін барып Мирзаян болған, оның кейін барып оның Жамбыл болған, соның барлығына келіп Талас деген, мен ойлаймын 2000 жылдық тарихы бар. Барлық тарихи құжаттардың барлығында Қытайдың болсын, арабтың болсын, басқа бір жерде осы Тараз деп көрсетілген екен. Мен соны қасиетті таразымыздың өркендеп өскені көз алдымда. Көз алдымда өсті. Қазір енді бұл жерде халқы да жақсы ғой біздің. Өйткені халықтың бетіп қарап отырсаңыз, мынаяғында көршіміз Қырғызстан, мынаяғы Өзбекстан, бірақ солардың ешқайсысын яғымен өзінінше дамыған біздің мына Тараз қаласы. Өйткені біздің еліміз тыныш, жақсы, суы да, жері де, елі де бар, керемет экономиканың көтерілетін жері енді. Мына егемендік алғаннан кейін ойлаймын, Құдай қаласа ел аман, жұрт тыныш болса, Жамбылдың әлі өсетін үлкен мүмкіншілігі бар біздің Тараз өлкесінің, әулиеата өлкесінің өсуіне. Енді берік деген белгі тарихшы ағамыз айтты, осы Тараз бұл Қазақстанның бір жүрегі деп. Әрине. Оған өзіңіз көзқарасыңыз қалай? Бұл сөзге де кейбір адамдар қарсы болды негізінде. Енді әр адам болғаннан кейін әркімнің өзінің ойлау құлы қасиеті болады ғой, айту өзінің несі. Ал бірақ біз барлығымыз бүйтіп қарап отырсақ, түпкі тарихымыз 2000 жылдық тарихы бар. 2000 жылдық тарих біздің Қазақстанда бірден бір қала осы біздің Тараз. 2000 жылдық. Оның қалымдарымыз Қытайдың архивінен, мынау қиыр шығыстағы архивтерден барып, қалымдарымыз нүктесін қойды. Әрине ол керемет дүние ғой. Оның мағынасы да бар. Өйткені мына жерден Жібек жолы өткен білесіңдер. Қазіргі мынау Таластың қасында үлкен бір көпір бар. Кішкене несі қалған, сол жерде үлкен көпір болған екен. Тарихшылардың айтуынша, мына ғалымдардың айтуынша, сол жерден бажы салығын бір жерден алынады екен, бір ақ жерден алынады екен, сол жерден алынады екен де басқа жағына бөлініп беріледі. Міне сондықтан ол мағынасы, мына Тараз дегенде бір мағына бар. Әшейін былайдан қоя салмаған дейін, сондықтан ойлаймын, енді 2000 жыл тарихы бар. Кімнің несіне ол тар келіп жатыр? Қайта мақтаныш емес пе? Бүкіл ғалымдардың, бүкіл елдің архивінде Тараз қаласы деп жазылған. Сондықтан ол енді әркім өзінің мінезін айтар, бірақ Тараз дегеннен қасиетті жер ғой ол. Енді Тараздың да тарихы өте
ерекше енді осы орайда да қысқаша тоқтала кетсек енді. Соның бірінде енді ең алғашқы енді Тараз атауы осы тарихтардан осы Тараз қаласы есімі белгілі болады. Одан кейін ең алғаш мұсылман дінін қабылдаған осы Тараз мемлекет, Тараз қаласы қарханиеттер дейді. Одан кейін ең алғашқы қазақтықтың ақтуы желбіреген осы Тараз жері сондай айта берсек өте көп енді. Хан Кенес сарында ең соңғы тұрақ осы әулет мекен дейді. Енді айта берсек Таразда тарихы өте көп. Енді Таразбен Тараздың ішінде тұлғаларында тарихи ерекше енді өзіңіз секілді. Сондықтан енді өзіңіз жайлы сұхбат етті деп, аға, өзіңіз жетен ағамызбен қалай таныстыңыз? Жалпы жетен ағамыздың қандай болмыс, қандай мінез жайында өзіңіз бір қысқа өзі айтып берсеңіз. Аға, рахмет орында. Енді әрине біздер осында мектепті бітіргеннен кейін осы ауылдан келіп, осы гидро институт бүкіл ол кезде Союзға белгілі осы СССР бойынша осы құрылыс институты, гидромелиорация мен құрылыс институты Союз бойынша бір екі-ақ жерде бар болатын өзі. Соның сырдағы ең мықтысы дамығаны СССР бойынша осы Тараз жерінде, Жамбыл жеріндегі біздің гидромелиоративтік құрылыс институты. Енді осы жаққа елдің бәрінің айтыр мектеп бітіргенде кеп оқитын бірден бір мықты шаңырағымыз оқу орны осы гидро болатын. Сүйерге оқуға түсіп ары бері жүрген кезде жаңағы айтылып жатқан анау 75-ші, 72-ші, 73-ші жылдан кеп оқуға түстік. Содан былай қарай Тараздың енді өркендеп өсуі уже дамып келе жатқан кезі. Барлық осы жерде Жамбыл облысында барлық завод фабрикалар керемет жұмыс істейді. Барлық завод фабрикаларға орталықтан Москвадан соларды бақылау жұмысының бәрі сояқтан қалыптасқан жүйеде біз көп еститінбіз. Өйткені сол кездегі Жамбыл строй трест деген мекеме енді Жамбылдағы ең үлкен бүкіл Жамбыл облысынан даже Қазақстанның кейбір жеріндегі де құрылыс үлкен мынау мекемелерінің ішіндегі бір аты алыстан айтылып тұрған мекеме болатын. Сол мекемеде осы Медеуов Жетпісбай ағамыз осы трестің, Жамбыл строй трестінің басшысы болды, кейін генеральный директор болды деп. Жамбыл облремесе трест. Мен жұмысты сол жақтан бастадым. Жамбыл стройдан бастадым. Кейін Жамбыл облремесе трест управляющий болды. Иә. Сол жерде істегенде еститінбіз осы кісілердің осы құрылыстағы қандай жұмыстар енді кішкентай қала бүйерде бәрін бірінің атын танымаса да бәрі бірінің бірін әсіресе үлкен басшылардың құрметті азаматтардың түрін жүзін бәрі бірін бірі жақсы білетін компактный қала еді ғой бізкен жақсы өзі тыныш өзі бір біріне бауырмашыл шын мәнінде әулие ата деп атын ертеректе сол осы әулиелігіне жердің кеңілігінде осы жердің жергілікті адамның тұрғылықты азаматтарымыздың сол жүрегінің де пейілінің кеңдігінен осындай ат берілген сияқты осы әулиелі жер әулие ата деп өте орынды аталған атау. Сол кезде осы кісілердің атқарып жатқан қызметтерін әсіресе біз енді құрылыс институтында жүргеннен кейін анау үлкен мекемелер жаңағы заводтар алып заводтардың қалай соғылып жатқан проекттер қаяқтан келген солардың нәрсесінде көп курсовой жұмыстардың бәрі осы құрылыс жұмыстарына тікелей байланысты болатын. Жазғанда сызғанда енді біз спортсмен болып қатты оқып кетпесек те бірақ ең болмаса ағайлар айтатын енді балық группадағы мынау строительный объекттің проекті кім сызған бұл жерде қандай мықты құрылысшылар істеп жатыр не екенін соны жатқа біліп жүріңдер деп мұғалімдеріміз ағайларымыз оқытатын. Міне соның бірде бір флагманы болып соны басқарып құрылысты еңбегін тегіп жүрген осы біздің Жетпісбай ағайымыз. Енді сол кездегі соғылған осы кісінің тікелей қызметте жүргендегі басшылығымен соққылған үлкен осы жердегі алып құрылыстардың бірінің сол ерте кезек заводтар екі заводтардың барлық құрылыс несін осы Жамбыл строй құрылысы бастады. Одан кейінгі мынау жерде тұрған Баласағұн үлкен біздің мәдениет үйінің несі ол кісіде осы кісілерден құрылысшылары соны бітірді. Мынау отырған стадион біздің мынау қазір айтылып тұрған орталықтағы үлкен облыстық әкімшілік ғимараты ана жердегі мына гидрокомплекс ол кезде әлі бер жағы бітіп біз оқыған кезде жартылай бітіп әлі жартылай бітпеген кезде ар жақтағы біздің эксперимент жасайтын жаңағы практика өткізетін бүкіл суорошение андай мындай тұрған құрылыстың ол қазір үй соғылып кетті соның барлығы сол институттың балансындағы балалардың практика өтетін жер еді прямой кәдімгі колхозда жүргендей жерде жұмыс істелетін
Үйірді әр жерінде әр түрлі егін көгіністері, шаруашылықтың егістері егіліп, соны суғару күзде алып алып, соттық-соттыққа бөлініп, соны беріп-беріп, соны қарап, сүйірді жаңа технологияның бәрін сүйірді қолданатын бәрліға. Сол күзде оның бер жағы кішкене ғана бітіп, қалған ар жағын бастаған да осы кісілер, сонда үлкен алып құрылыстардың осы бітуіне, соны үлкен өшірге тұрғызуға үлкен өзінің үлесін қосқан 70 ағамыздың еңбегі сол кезде. Біз енді еститіміз. Ал енді кейін мұнда келе, өзіміз енді осы спортта жүргеннен кейін осы кісілердің үлкен еңбегі, екіншіден бүкіл енді ыдырап, союзымыз ыдырап, бәрі әрқайсысы өз өзіменен кетіп, бәрі тоқтап, жаңағының бәрі қирап біткен кезде, бүкіл талам-таражға салып атқан кезде мемлекетте осы кісілер өздерінің істеліп атқан іс жұмысын, мына халыққа беретін қандай жағынан тиімді, қай жағынан халыққа осы бүгінгі мына қиын кездерде жәрдем болатынын енді белгілі басшы ғой, кішкене ол көпті көрген кісі. Сол кездің өзінде осы жерде мынау жерден құры жатқан, анау біздің зеленый ковердің ар жағындағы құры жатқан бос топырақтылатқан шаң болатқан жерді осы жерден алып, ол андай емес, соны қолдап шетін көтеріп, мынандайдан да егін өнім алуға болады деп сол жерден теплица, орошениеларды қолымен істеп өзі халыққа пайдасына көп көкөністі берген, көп сол жерден осы жерді көкөніспен қамтыған осы кісінің еңбегі басшы қылып айналып кеткен, осы кісінің өмірден өтіп кетті, жақсы болсын ініміз, соның ана жаққа мына жаққа барып осы кісіден алған тәрбиесі ғой. Ана жаққа мына жаққа келіп соның барлығын қалыптастырып қандай бір керемет өнім берді. Елбасының өзі де келіп оқырман, мына жоқ жерден тегі мынандай іштеңке жоқ, мынандай нәрсенің өзінен осынша өнім береді екен ғой деп біздің елбасы соның өзі кіріп таңғалып кеткен. Үлкен осы жерде передача, басқаларды біз көргенбіз, соны өйтіп кеткен. Оның бәрі қайдан келді? Оның бәрі түкпілікте осы атасынан, қариясынан, сол үйдегі азаматтан сонда үлкен ақыл кеңес, тәрбие болмаса ондайды ешкім бастап жасай бермейді. Соны бері қарай одан келе жатып біздің мынау өте ауыртпашылық кезде, қиын кезде біздің керемет спортшыларымыз осы жердегі бәрі тепсе темір үзіп әлемді бағындыратын талай спортшыларымыз сол кезде үлкен әлем жарыстарына бара алмай осы ауылды жерде ортада қалып кетті. Не қаражат жоқ, не анау жоққа байланысты. Міне сол кезде ішінде біз сонау 2005 жылы Германияда бүкіл дүниежүзілік қазақ күрес федерациясын ең алғашқы рет көріп құрып сол жерде үлкен жаңадан ұйым болып федерация, дүниежүзілік федерацияны ашып келгеннен кейін республикалық деңгейде үлкен қазақ күрес федерацияларын жаңадан қолға алып соған федерация ұйымын құра бастаған кезде біз осы Жамбыл облысы федерациясының президенті қылып осы Жетен Жетпісбай ағамызды халық болып, спортшылар болып осы кісін сайладық. Енді Жетен ағамызды да айта берсек, бүгінгі бағдарламамыздың да уақыты жетпесі сөзсіз ғой. Енді бір емес бір апталық бағдарламаны арнасақ та бір артық етпейді деп ойлаймыз. Енді осы орайда тағы да бізге осы Жетен ағамыз айтқан болатын, мен жайлы сұрақтардың барлығын аға өзіңіз біледі деп, өйткені өзімнің баламдай расын айтқанда өсті деп. Сондықтан енді аға өзіңіздің де бір пікіріңізді біле кетсек, Мырзабек ағамыздың да бір пікірін біліп осы жерде Жетен ағамызбен қалай таныстыңыз, жалпы балам деген сыры неде деген сұрақты өзіңіз қойып көрейік. Өте дұрыс. Бұл енді жаңа ағамыз айтпақшы, мынау құрылыс институтына келіп оқуға түскеннен кейін басталған тіршілік. Студент болып жан жағымызға қарап, танып, біліп, қаламен, даламен демекші сөйтіп білім алып жатқан кезіміз еді. Сол кезде бір үлкен жиынның үстінде ағамызбен табыстық. Бұл кісі өзі ұсыныс жасап, айналайын балам, жеке шақырып алып, сөйтіп сөйлесіп, біраз әңгімелесіп, кейін осы таныстығымыз сыйластыққа, достыққа айналды. Отбасылық, жанұялық жарасымдылығын тапты. Сөйтіп содан бері мінекей қазір 30 жылға жуық уақыт өтіпті. Содан бері әлі күнге дейін мына
жас аралығымыз алшақ болғанымен де біздің достығымыз, туыстығымыз, жақындығымыз, танымымыз, көзқарасымыз біріктірген болса керек. Қазір енді апта сайын бір-біріміздің өнімізді, дауысымызды естіп отырмасақ, көңіліміз кемшімейді ол шынымен де. Осы телефонмен хабарласып отырамыз, жиі кездесіп отырамыз, жиі сырласамыз, жиі біраз мақсаттарымыз бар, мұраттарымыз бар, мынау шығармашылық жағынан тағы үлкен ойларымыз бар. Мінекей сондықтан мен ойлаймын, әрбір жас студент болсын, жас буын болсын, наставник дейміз ғой, алдымызға үлкен жаңағы өмір көрген, өмір тәжірибесін білетін аға ініге үлгі болып жүрсе, ол бір үлкен ғанибет екен. Шынымен де арқа сүйейтін, ақылын, парасатын тыңдайтын, жол көрсететін осындай жаңағы ағаның болуы ол бір ғанибет. Сондықтан біздің енді сол институттан кейінгі қасына осы жерде біз СПМК 2 деген мекеме болды, құрылыс. Сол мекемеге жұмысқа тартып, сөйтіп мен осы Тараз қаласында қалуыма себепші осы жетен ағамыз болатын. Сөйтіп осы қалада қалып, одан кейін ары қарай ақыл кеңесін айтып, сен аспирантураңды оқы, ары қарай ғылымыңды жалғастыр деген соң мен институтта сол аспирантураға оқуға түсіп, ғылым жолына түсіп, бүгінде мінекей ғылым кандидаты, доцент деген жолда қызмет жасап жүрміз. Сондықтан ағамыздың жан ұясы жағынан, отбасылық ұлдары, қыздары жағынан тәлім тәрбие көрген, біз тығыз байланыстамыз, тығыз араласып отырамыз. Сондықтан да шыны керек осы жерде тілге тиек етіп, мақтан етіп жүретіндей жағдайымыз бар. Себебі енді осына ағамыз айтып отыр ғой жаңа, алып құрылыстың атасы деп айтсақ болады. Себебі осы қалаға мемлекеттік нысандардың, мәдени ұшақтардың бой көтеруіне тікелей күн түндемей терін төккен, еңбек еткен, қызмет істеген жас буын болып келіп, осы үлкен өзінің жаңағы миссиясының барлығын осы құрылыс жолында атқарған. Сондықтан айналасындағы мен танығалы бері өте көп жолдастары, жора жолдастары, әріптестері жүретін топырлап, кәдімгі баяғы қазақтың сері жігіттері болатын еді ғой, бәрін бір алыстан кісінесіп жауап табатын. Сондықтан жаңағы сол жердегі біраз ағалар болды, солармен танысып табысып, сол үлкен ортада осы кісілердің жаңағы іс жағынан, тіршілік жағынан, туыстық жағынан, азаматтық жағынан, қазақылық жағынан көп өнегелі істерді қағы жарып жүргеннің ортасында, арасында мен де жүрдім, көрдім, қайран қалушы едім, таң қалушы едім. Сол кезде осындай бір өнегелі істеріне бола осы кісілерге деген құрметпен, көзқараспен қарайтынмын. Әлі күнге дейін мінекей сол құрмет көзқарасы жалғасын тауып келе жатыр. Сондықтан жаңағы ағамыздың айтып жатқаны өмір жолы, осы алып қаладағы, облыстағы құрылыстың бүгінде алып атасы деп айтсақ жарасатын, жаңағы лайықты деп айтуға болады. Сондықтан бүгінде осы Тараз қаласының құрметті азаматы болып отырудың өзі жайдан жай құбылыс емес. Сондықтан жаңағы мақтау, марапаттау сөз емес, нағыз жақсының жақсылығын айт деп жатады. Осындай үлкен кісілерімізді, әкелерімізді мадақтап жүрсек, жалпы жастарға да идеология етіп көрсете білсек, ол нұр үстіне нұр болар еді. Себебі мен енді қазір енді бірнеше жылдар уақыт болды осы білім саласында. Дәріс береміз, жас студенттерді тәрбиелейміз, тәрбие береміз, оқытамыз дегенде, солардың ішінде бетіп қарап отырсаң, кейбір аудиторияда 100-ге жуық, 80-ге жуық, 150-ге жуық студенттер отырады, соның ішінен көрініп отырады.
осы тәлімді жерден өскен балалардың сөз саптауы, сөйлеуі, өзін ұстануы деген сияқты сондай жағдайлар көрген кезінде іштей ойлап отырасың, шіркін, осындай бір тектілікті ту еткен азаматтардың оттастарынан шыққан осындай жастарымыз көп болса екен деп. Сондықтан да осы ағамызды сондай бір үлкен алып тұлға деп құрмет тұтамыз. Әр қазақтың, әр жастардың алдында осындай азаматтар, ағаларымыз жүрсе несі айып, керемет, жақсы. Сондықтан да бүгінде құрметті демалысында, құрметті жаңағы зейнет жасындағы ағамыздың айтары да көп, ойы да көп, қоғамға да, отанға да, отбасына да. Сондықтан біздің таныстығымызды жалпы шығармашылық жағынан, бұл кісі шығармашылық жағынан да бар. Құрылысшы енді, құрылысшы да бір шығармашылықтың бұрған. Шығармашылығы бар. Өлең жазатыны бар. Сосын жақсы мақалалар жазатыны бар. Статьялар. Бірнеше статьялар бар. Осы құрылыс саласынан да өмір тәжірибе көріп жүрген жаңағы өмір жайлы да, өзінің өмір жайлы да жазып жүрген дүниелер бар. Осыларды біз талқылап, ортақтасып, бірге жаңағы осындай бір шығармашылықтың үстінде жұмыс жасаймыз. Бәрекелді, енді толықтай айта білдік деген ойдамыз. Ал енді айтады ғой, енді кезінде енді басыма кидім ақ қалпақ, ойлап шетін сырғызған, менде бетім жап-жалпақ, айырман байсы қырғыздан деп Әбілда Тәжібаева атамыздың бір сөзі бар еді. Өзіңізде осы қырғыз мемлекетінің құрметті азаматы деген атағыңыз бар. Енді ақындық пен қырғыз бен қазақ бас қосса балалардың біреуі не батыр болады, не екіншісі ақын болады дейді. Енді өзіңізге сұрақ қойшы, енді өзіңізге де қырғызға жақындығыңыз бар екен. Енді қай кезде де қазаққа нағашылар деген әрдайым істік қойынды, ертектің мықтысы нағашыдан дейді. Әрине. Енді айналайын, жалғасыным, өзің білесің, біздің мынау Қазақстанның Алматы облысынан бастап Шымкентке дейін біз енді тек қана қырғыздармен шекаралас болса, сондықтан бір біріменен құда жекжат болып кәдімгі араласып кеткен халықпыз. Қарап отырсаңыз, біздің мынау Луговой, Меркі, мынау Жуалы ауданындағылар не қырғыздан қыз алған, не қырғызға қыз берген. Сол менің нағашыларым мынау Қырғызстанның Талас деген жерінен нағашыларымды сағынып тұрамын. Енді нағашының өзі орны бөлек. Бүйтіп қарап отырсаңыз, бана дұрыс айтасыз, қырғыз бен қазақ кәдімгі екі етіктің сыңарындай ғой бір бірінен, мінезі де, ісі де, тірлігі де, қимылы да. Сондықтан Құдайға шүкір, өз басым мақтан тұтам нағашыларымды. Өйткені бұлар бір керемет, былай аңқылдаған жүрегі болсын, батырлығы болсын, іскерлігі болсын, барлық жағынан өте бір керемет халық. Тарихы да үлкен, бұлардың былай білетін шығарсың тарихы. Енді манашылар бар дейді. Бұлардың тарихы енді мына біздің Меркі жері, мен тарихи әңгімені бастап кеттім. Меркінің жері қырғыздардың жері екен. Біздің ата бабамыздың жері ол Алматының Белбұлақ деген жері. Сол Белбұлақтан біздің ата бабамыз көшіп Ленин бойына келді, Ленин бойынан шуға келеді. Сол Ленин бойында тұрғанда қазақ енді бірдеңкеге сол көкпар кезінде ме бірдеңке таласып ағайын тоқ, сол өкпілепті де біздің Сыпатай деген батырымыз сол жақтан алып Меркіге келіп, Меркіде өзіде қанай деген қырғыздың үлкен манабынан келіп жер сұрапты. Өз уақытысымен тарих ар жағы қай. Сонда айтыпты, мына жерге сіздер тұрыңыздар. Оны қырғыздың ағайындары айтты, бұл қалай ең мынандай керемет жерді бұл қазақтарға беріп қойдыңыздар деп. Сонда қанай айтты, жоқ, бұл бізден жер сұрап көрген жоқ, өзінің ата бабасының жеріне келді. Өйткені біздің жеріміз ол Енесейде, Енесейдің бойында. Бізді 3-4 ғасыр кезінде, 5 ғасыр кезінде сояқтан біз келген кезде осы қырғыз қазақ ағайындар бізге мына бізді жер берген. Сондықтан өзің ата бабасының жеріне кетті деп. Ал енді тарихи дүниені қарап отырсаң, біз енді кәдімгі шекпен араласып кеткен халықпыз ғой бір бірімізбен. Қазақ қырғызды былай бөліп айтуға да болмайды өзі. Екеуі бірмей. Екеуі. Мысалы Абылай ханның кезінде енді Орта жүздің құрамда болған дейді енді, сондай дейді, деректер бар бізде тарихи. Енді ол деректерде енді сондықтан енді барлығымыздың бір арнада жүргеніміз содан ақ белгілі шығар деп ойлаймын. Мынау
енді бер жар жағындағы Абылай ханның несі мен мына Сыпатай бабамыз деген біздің еркін үлкен бір бабамыз өскен. Өткен Байзақ батыр мен екеу-екеу дос екен. Сол уақытта мына Қоқан хандығы деген білесіз біз Қоқан ханның астында бір 35 жылдай біз болғанбыз. Ол Ұзынағашқа деген жерде Қоқан хандығында болған. Мен сол уақытта осы қырғыздар да сол Қоқан ханның қоласында болған. Сол уақытта барлығы кәдімгі ағайынды адамдай болып бірге қызмет жасап осы Қоқан хандығынан құтылу мәселесінде бірге әскер бірге жүріп неғылған. Ал енді ол қысқаша айту керек. Сонда қазір мына біздің Сусамыр деген жеріміз бар, білетін шығарсыз. Біздің мына қырғыздың жері бұл баяғы Совет үкіметінің кезінде Лобовой мен Меркенің мал сояққа баратын. Сонда олар қысы жүрде құшшылар дейді. Керемет сағынып отыратын. Шіркін қай уақытта біздің ағайындарымыз келеді. Қырғызбен қазақ ағайындар. Ол уақытта кең заман көкпары бар, тойы бар. Соны ана қазақтар келгенде жасаймыз деп күтіп отырады екен. Көрдіңіз бе қандай керемет. Мұны сондай бір халық, сол екі орды екі елдің ортасына дәнекер боп жүрген жағдайым айналайын. Енді қырғыздың ақыны бар ғой, енді Алла тұтқышып деген. Қазақтар айтады қанша деп, қырғыздар айтар қанша деп, шымен шысы болмаса айырмасы жоқ дейді. Енді расын айтқанда қазақ пен қырғыз бір туғандығын осы ақындарымыздың бір өлеңдерінен ақ байқауға болатын шығар ғой. Ал енді әр шығармашылық өкілдерінің өздерінің бір жақсы көретін дүниесі болады. Мысалы енді біздің Әбдімомын Желдібай атамыздың ішінде ең жақсы көретін киім ол әрине Ерке Сылқым дейді. Әрине, керемет. Ақындар сазгерлердің ішінен Кеңес Дүйсекеев ағамыз айтады, мен ең мықты туындым Қарағым аяны дейді. Енді сіз өзіңіздің ең керемет туындымын деп қай ғимаратта айтар едіңіз енді? Өзіңізге ыстық. Мынау жалғас айналайын. Әркімнің өзінің 3-4 баласы болса, балалар мынаусы жақсы, мынаусы жаман деп айтпайды ғой. Мына қалада мен ақырайым жүрген кезде, қазір енді немеремді алып жүремін, жолдастарым жүрген кезде, әрбір объектінің қасына келген кезде, баяғы уағым еске түседі. Шіркін ай, өшірді. Әрбір өзімнің бауым секілді дейсіз ғой, ғимарат болса да. Өте бір ыстық болып көрінеді. Соны арылға бүйтіп шықсам, көңілім бір жайлап, рахаттанып қаламын. Сондықтан ол анау мынау деп айтуға болмайды. Бірақ соның барлығы басың өзінде жүрген бағана өзің айтқан басшы кісілер. Біз енді орындаушымыз ғой, біз орындаушымыз. Ал енді соның басың өзінде жүрген ақсақалдардың өзім қатты сағынамын қазір. Қазір мен тұрған көші Сейілхан Аққазиев көшесі дейді. Сейілхан деген ағамыз болған, бір сәтте облыс әкімі. Шіркін ондай жүрек бірен саран шығар деп ойлаймын. Сонда біздер жастарға айтып отыратын, әй қарақтарым бірден көрініп кетпеңдер. Әй жұмыстарың мынандай жұмыс, байқап жүріңдер. Кәдімгі өзің әкең сияқты, анау бір сәтте облыс әкімі жер тоқ уақытта байқайлап мынандай ғана емес, әй байқап жүріңдер, мына жұмысты жақсылап істеңдер, өзіңіз сақ болып жүріңдер. Сонда қазір үйімнің төңірегін жазылған ғой енді бағанағы Сейілхан ағаның несі. Сол кәліткеден шығып бара жатқанда бір қарап шығамын, ба жарықтық әруағым айналайын Сейілхан аға, әй байқа әлі дейді, жан жағыңа қарап жүр дегендей. Енді ол кісілер әй бірен саран 100 жылда келетін азаматтар ғой енді ойлаймын. Бір керемет тұлғалар болды сол уақытта. 70 жыл мен 80 жылдың 83 жылға дейін, 83 жылдан кейін барып бізде бір өзгеріс болды. Асқар ол енді кейін тарихшылардың жұмысы шығып, бірақ сол уақытта біздің ауданның басшылары, аудандағы кереметтер сайдың тасындай, сайдың тасындай халықтың қамын ойлайтын, халыққа деген жүрегін жарып беретін азаматтар сөйтіп бір керемет жағдай болды сол уақытта. 70 жыл мен 83 жыл деген бір біздің Жамбыл облысы экономик ол уақытта Алматы бірінші орынды алатын өзінің показатель жайында, екінші орынды Қарағанды, үшінші орынды Жамбыл облысы болатын. Бүкіл республика бойынша көрсеткіш бойынша Жамбыл облысы болатын. Бізден кейін Шымкент болатын. Ал енді қазір басқадай жағдай болды. Сондықтан ойлаймын бұл адамға байланысты. Қандай басшылар болады, қандай басшылар басқарады жұмысты. Бұл іскер азаматтар болатын болса ел құдайға шүкір жақсы. Жағдай бар, су бар, барлық жағдайы бар, тек қана жақсы адамдар келу керек. Халықтың қамын ойлайтын, бағанағы жүрегімен жұмыс істейтін, жауапкершілікті түсінетін адамдар келсе, біздің ойлаймын Жамбыл облысы ой бұл әлде болса не деген игерілмеген потенциал бар бізде. Біздің қойын мынау білесіз Сарысу Талас ауданында баяғыда союздың кезінде геологоразведчик деген бір партия болды. Соның директорымен екеуміз қарым қатынаста жүрдік.
Solay tatın. Jeten, men Moskvağa bağınam. Moskvağa bağınat bağınak. Bu jürdegi bül qazıl baylıktın bärlığın dağın edin bar solar alı dekende, özü tek kana Moskvağa beredin. Sonda aytıp oturatın. Ne degen bay, Jambıl obısı. Sol vaqta aytatın, kömür jayında kazırgı mine bizim oyun kumşaqtağı şığıp atkan. Kömürdün bar eken, bu jürde altının bar eken, kümüstün bar eken, neftin bar eken, baska da dərgət seni kaymenderin qanchalıqtı eken. Bärlığın aytıp oturatın, sonda öylesin. Şirkin au, kanday bir keremet jer Allah Tağala bizge tegi berip koygan. Sonuqtan men ölüm Jambıl obısının kazırgı potensialı Allah qalasa. El aman jürt tınş bolsa, ay, kötörülü kerek aldı. Әлде сіз оны көретінен сіздерсіздер, рахатын көретін жақсылық. Ал енді әрине, ой, ой. Тауыр сова айтасыз ба сіз? Иә. Жоқстың айтып отқаны жаңағы шын мәнінде қалаға дұрыс көңілі жақсы, халықпенен, елменен жақсы жұмыс істейтін басшылар келіп атса, қаланың көркеюі де, елдің экономикасын көтеруі де барлығы сол қай өңірде болсын сол бірінші басшыға байланысты болып кеп жатады ол көрініп жатады өйткені біздің қазір кейбір кезде о артта қалып кеткен кейбір кезде о союздың кезде көрінбей аты мынау тілге ілінбей жүрген өңірлер облыстар бүгінгі күнде ой қазір ең керемет бай қуатты бүкіл танымал өңірге айланып жатыр. Соның әшін бір кішкентай дәлелінің өзі енді басшылардың бәрінде еңбегін жоққа шығарға болмайды. Осы Жамбыл облысының әйтеуір өркендеуіне, өзінің өшірдегі үлкен халықтың жақсаруына бәрі келген басшылар өздерінің білген іс-әрекетімен көп үлестерін қосып жатыр ғой. Солардың ішінде кішкентай аз уақыттың ішінде біз халықтың көшеге шығып екі үшеуінен сұрасаң да осындай жауап алатынына мен кәміл сенемін. Өйткені көп сұрағанда ортада солар сөз болады. Мынау Асқар Мырзахметов деген бір азамат келді. Осы жерге әкім болып, облыстың төңірегіне әкім болып келді де, бір аз уақыттың ішінде мен өзім кейбір кезде мынау парктерде неде тренировкадан шығып, кейбір кезде мынау жерде, мынау парктерде жолда көп жүремін бала оқушылармен, кейбір кезде өзім тренировкасып. Сол кезде сол кісіні көрем. Оны қолына алып алады да ақырын қағаз блокноты бар мынандай блокнот қағаз бар артында көңіс бар жүріп анау паркті де мынау жерді де анау жерді жаяу аралап мынаны сызып анау шахристанның қасындағының да қанша аралап жеке көзімен жүріп өзінің ана заметкісін алып қоятын ұқсайды бүйтіп бүйтіп сөйтіп жүріп қызмет жасап кейін келесі күні келіп өздері жиналыс өткізіп актив өткізіп жатқанда сол мәселелердің бәрін как будто ана кейбір азаматтар осы басшылар айтады немене мына кісі түнімен сояқтың бәрін көріп шыққан ба ананың жатқанын қайдан мынаның мынандай істеу керек екенін қайдан деп осы жоспаршыларды шақырып сол қаланың мына облыстың осы жердегі бас жоспары бекітіліп қойған жоспарға көп өзгерістер мен толықтыруларды енгізіп кеткен сол басшы. Мынандай тірлік проект қанша архитекторларымыз бар, басқаларымыз бар, сәулетшілеріміз бар. Ол әулие тек тұрмас бабамыздың басынан бастап, жаңағыдай үлкен әулие атаның мүсінін сөйірге салдырып, бүкіл мына облысқа, халыққа, Тараз қаласына бір кереметтей, мына қыбылаға қарап бата беріп тұрғандай керемет символды көрсетіп елге, содан бер қарай үлкен жол жасап тікелей мына әулие бабаларымыздың жатқан жерінде іштеңке елдер жүрген кезде ешқандай жолда переград андай бір бөгет бірдеңкелер болмай елдер емін еркін жүріп о ана басына мына басына дейін бір кішкентай тротуарменен мәшине бірдеңке болып қалмасын дегендей емін еркін жүретін ел демалатын үлкен жол жасап берді. Керемет бір ана басынан бастап енді қазір Кошкомнаттан ары қарай да кетеді ғой былай қарай содан бері қарай о мына біздің үлкен әулиелі жеріміз Қарахан бабамыздың басына дейін рахаттанып тұрып келуге болады. Енді Құда қаласа ана проекттегі бір үлкен аспалы жол жасап екеуісін үлкен қылып бір керемет осы оңтүстік өңірінің жібек жолының бір кереметтей о бұрынғы жібек жолы кезіндегі қалпын бір көздің алдына кішкене келетіндей соған жақындататындай үлкен жоспар жасалып еді. Ол кісінің де басшылық қызметін ұзақ қымады біздің кепкесі көрмей қалатын. Енді өзі ол кісі де өте ақылды, өте сондай азаматтардың көбісі ой деп бүйтіп жабысып тұрып алмайды.
işkene Kordaydağı sel anav şataqtarga baylanıstı özü sırazı mınau endi osınday närseni men jiberip koydum dep baqılauda ustaymay qalıp kettim dep son närsenin özünün kınalı ekenin yerden ol audandağı närsenin biraq başı kınalı dep özlerini süytip eseptep arız yazıp men mınau jerden yat bolad au dep jumıstan bosawının özü ülken adamgerçiligi Asgar Mirzakulet ağamız öyle erine barışa halktın, barışa tarazdın turgunları aytatın anık. Şimdi bugün peredajca bizim bağdarlamamız... Söz ortasında haydi gitmen ne olacak Allah turalım o. Bağdarlamamızın bastı kiyip kere bugün Ceden ağamızda. Aslında itkanda Ceden ağamızda bir kalamızın bir tarihi, bir koşuğunun atın besekte bir jarasat digin oydamız. Kaçay yenbeyini. Sonuçtan şimdi Ceden ağamızda bir özündük fikirin bile geçsek o sorayda. Ceden ağa, şimdi Nurgül Setlendiyev atamız айтқан екен, жалпы мен 60 жасынан кейін күй шығармаймын болды, мен қартайдым. Күйшілік енді мені кетті деп. Сонымен енді 65 жасқа келгенде бір жиында айтады дейді, мен шырағым мен күйшілікті қойсам да сынды қойған жоқпын деп. Енді өзіңіз жалпы қазір сан түрлі ғимараттар соғылып жатыр. Соларға бір сын көзбен қараған кезіңіз болды ма? Өзі бұйтып қарап отырсаңыз, біздің Жамбыл облысында, Жамбыл қаласында, қазір енді генплан жасалып жатыр перспективный. Мына қалалар төңірегі қосылып жатыр ғой. Мен сол ұйымның басында жүрген азаматпен жолықтым Алматыда. Сөйтсем керемет генплан жасалып жатыр екен. Біздің бағанағы жылы уақытысында 20-25 жылға қаланың өсу тарихында барлық инфраструктурасына генплан жасалатын. Тек қана сонымен ғана істелетін жұмыс. Енді мына бір Аласапыран заман кезде ол генпланға ешкім қарамай кетті. Сөйтті де бағанағы біздің қаланы кіші сәл бәлкі көркін бұзып алдық. Менің қаққа құрылысшы ретінде байқайтыным, өйткені қай қалаға бармай, ең бірінші қалаға кіре берген кезде оның бір бет әлпеті болады. Сонда бүйтіп қарап отырсаңыз, мына Алматы жақтан келе жатқанда керемет анау арканы жасап қойған, бер жақта үлкен бір кәдімгі шахтерский не сияқты қала. Ташкент жақтан келетін сияқты кереметіне қаланың мына көрсететін бір жақсы несінің бәрі жоқ. Оның бәрін ойлаймын, сол ана қу заманда сол асығыстан генпланға қарамады. Оның бір несін баяғыда Асанбай Асқарович деген ағамыз басқарған еді. Әрине, биыл 100 жылдығы болып отыр ол кісінің. Иә, 100 жылдығына әлігіні сол бүкіл ел жұртып алып атарып өтті. Сол кісіге мен бір жолығып ағаға сәлем беріп тұрамыз. Сонда барғанда қандай керемет 62-63 жыл кеткен ғой сияқтан. Бірақ Тараздың қай көшесін қай жерде екен барлығын немен сұрап отырады. Ай жетен не өбір жатыр, қандай жаңалық болып отыр ауылда деп. Сонда айтты маған, мен мына жерде Пушкиннің бойында үлкен Гросс деген магазин соғып жатырмыз дедім де. Мына қазір Гросс деген магазинде. Стройканы тоқтап қойған кезі. Стройка жоқ болып кәдімгідей 2000 жыл. Сонда ай қай жерде екен Пушкин мен Жамбыл үй. Бұл жерде Абайдың памятнигі тұрып көрмеді ғой деді. Абайдың памятнигі тұру еді ғой. Ой, 63 жыл қайда? Қабай мен ол қарама қарсында Пушкиннің памятнигі болу керек. Ол нағыз қолайлы жер еді ғой деп ойладым. Ол не деген керемет. Сонымен аға айттым, қазір орталық не бұдың? Аға айттым, сіздің уақытыңызды қойған екен Жамбыл бабамыздан алып базарға. Не алып қойдыңыздар ғой Жамбыл бабаны ол жерге деп. Базардың қазір жоқ деді. Ол жерде үлкен кәдімгі мына Шахристанның қазіргі проектісі сол кісінің уақытысында болған нәрсе екен. Ол жерде үлкен кинотеатр болу керек екен, төңірегінде бағанағы әскери не алып кету керек. Сол жерге бағанағы үлкен кітапхана болу керек екен, үлкен кітапхана музей болу керек екен сол жерде. Білдіңіз ба? Содан бастап кәдімгі аэропортқа дейін освещение жасалу керек. Сол уақыттағы план екен мына қазіргі Шахристанның орнында жасалған нәрсе. Оны айтып отырғаным, енді ол кісілер алып бір ғасырда екі ғасырда туатын адамдар ғой. Соны барлығын біліп қай көшеде қай жер қойған. Мынау Бәукен жайында не жаңалық болып жатыр дедім қалды бір барғанымда Асанбайға. Ой аға, драмтеатрдың қасына Бәукенді осындай памят үй. Ол кісіге лайық жер емес қой ол. Ол кісі тұратын жер емес қой. Деп сөйленген бір кісілерге, үлкен кісілерге звондап кетті, қайтыс болып кетті ағаларымыз. Соларға звондап, ай бұларың қалай? Оның тұратын орны басқа ғой. Бәукен деген ол драматург емес, жазушы емес, бірақ жазушылық емес. Ол орны басқа еді ғой деп. Сонда оны айтып отырғаным, бағанағы үлкен кісілердің масштаб дейді ғой, ойлау қасиеттері жоғары екен. Жоғары. Сонда уже 40 жыл, 50 жыл өтіп кетсе де, мына Тараздағы қай жерде не болып жатқан, не тірлік болып жатқан, ал енді уақытысында
Тараз қаласы о Төребек ақсақалды ағамыз басқарған кезде 12 жыл оғысы қаланы басқарды. Сол уақытта біз онда көгалдандыру жайында, бұнағы біздің благоустройство жайында үлкен конкурс болатын, союзды. Сол уақытта біз ВЦСПС-тің несін алатынбыз, Москваны. Выставкада біздің Жамбыл облысының несі тұратын, бірінші орын алатын. Қаланың тазалығы. Қала деген енді керемет. Мен өзім Алматыда оқудан келіп, Алматы оқудан енді Алматыда керемет қойынды, орман сияқты. Таразға келгенде таң қалдым. Керемет орман, кәдімгі бір курортный қала сияқты да. Әрбір көшесінен су ағып жатыр. Сол уақытта Төребек ақсақалдар күнде ертең мен бір көшенің бойыменен жүріп отыратын. Ертең менен сол бәрімізді осы жерде болды. Бізбасар деген азамат болды. Сонда мына Даутов, Шаман Даутов деген кісі болды. Қалметов деген азаматтар бар. Күнтубай деген азаматтар. Солардың бәрін жинап коммунальный хозяйственның бас несін жинап алатын да. Мен ол коммунальный хозяйственның облысының коммуналдық комиссия замы болып істеген кезім. Мына көшеден бастайтын Кирк көшесінен аяғына дейін өзі жаяу жүретін. Өзі жаяу ертең менен сағат 6-да ма 7-ті. Содан кейін өзінің Саша деген шоферін айтады, мынаның аяқ жағында сен мені күтіп тұр деп. Сонда ана кісі жүріп отырады екен де, қай жерде колонкадан су ақпай жатыр, қай жерде бана су банағы арық не ақып кеткен, қай жерде су қостай банағы ағаштар көгермей тұрған жер. Барлығын көріп остановкамен таза аяқ жағына баратын да шақыратын. Сағат уже 7:30 кезінде. Әй, осы жерге келіңдер деп. Енді ана балалар білмеді көбісі. Бағанағы жүгіріп келеді. Әй, бір жерде сонда бір қайсы болып кетті жарықтық. Өзі бір керемет кісі. Әй, мына жерде мынандай болып отыр. О, төке біз оны жөндеп қойдық. Әй, мен қазір келдім. Сөзді. Болды сонан кейін ақсақалдың әбден стилін біліп алды елдердің барлығы. Ол кісі жүргеннен кейін қалады екен. Ондай тазалық деген. Мен бір Ленинградтан проект институтының азаматтарын шақырды, осы жерге біз завод қояйық деп. Сонда ана келген Ленинградтың азаматтары таң қалды ғой. Аэропорттан күтіп алды, аэропорттан шығып келе жатқан кезде бір жаңбыр жауып тұр деді. Жамбыл гостиницасына келіп, сен айттым, сіздер қазір тамақтанып алыңыздар, сон біздің басшылар қабылдайды мына облыс округіндегі компартия деп. Сонда аналар айтты ғой, біз тегі қанша қаланы қыдырып жүрміз, бірінші рет көрдім. Акурку жоқ қалады. Көрдіңіз бе қандай? Таза болғанда таза. Енді халықтың ол уақытта мәдениеті жоғары ма, или бағанағы басшылардың өзінің несі ма, тек керемет қала болған. Сонда 13 жыл біздің Жамбыл қаласы бірінші орын алып тұрды. Республикада бірінші орын алатынбыз. Тазалық жайынан, благоустройство жайынан. Сонда арықтардың бәріне кәдімгі су ағып жатады. Мен таңғалатын сол Алматыдан келгенде, ана Алмат мына жерде үлкен Советский көшесі дейміз ғой қазір, Қазыбек бір. Сол жерде үлкен ғана бір часы болады. Сонда ана алма өсіп тұрған суға түседі ғой. Сол арықпен қарасаң, алма, алмұрт барлығы ағып бара жатады. Елдер анадан алады да бүйтіп бүйтіп жеп кете береді. Ертек сияқты нәрсе ғой. Соны ойлаймын, шіркін ай, қазір енді мынау басшыларымыз ол уақытта қалаға мен есімде бар болса 2,5 куб су берілетін қаланың поливіна 2,5 куб секундына. Сонда қаланың осы орталығынан бастап барлығында арықтардың бірі су ағып тұрады. Көп көмек, керемет. Енді құда қаласа ел аман жұрт тыныш болса, мына енді жақсы басшыларымыз, азаматтарымыз келіп жатыр, орындайтын шығар деп ойлаймын. Енді қаланың соны мен ойлаймын. Ал енді жетен аға осы орайда тағы да біз Мырзабек ағамыздан пікірін білсек, енді көптеген адамдар айтады ғой, мысалы кеңесші Жігіп ағамыз айтады, жалпы сіз сияқты композиторлар не үшін аз десе, шырағым ғой, біз сияқты тәрбиелейтін ахаңдай адам болған жоқ қой деп. Енді Ахмет Жұбанов ағамыз айтып жатыр ғой, ол сияқты болғанда қазірдің өзінде дарынды жастар көп деп. Енді Мырзабек аға өзіңізден сұрап қояйықшы, қазіргі таңда осы жетен ағамыз секілді қолдайтын, демейтін, жалпы ақылын айтатын ағалар саны көп пе, жоқ әлде білім алатын талантты, жалпы қағылез дарынды жастарымыз аз ба? Жалпы жұмыр басты, екі аяқты, екі қолды пенде болған соң әр пенденің өзінің көзқарасы, ой өрісі, өзінің ортасы болады. Әркім өзінің ортасын тауып алады. Әр адам өзінің, мысалы журналист өзінің журналистік ортасын табады. Студент өзіне лайықты жаңа психологиясы жарасқан, ой өрісі жарасқан ортасын тауып алады.
Сол сияқты мысалы айтайын дегенім, адамның жасына байланысты емес, егер мына салихалық қама, руханилық қама ізденісте жүрген адам үшін өмір көрген тәжірибесі бар, әділдігі бар, адалдығы бар адамды іздейсің де, шыны керек ізденесің. Соның ішінде ол адамның жаратылыс табиғатындағы мінезіндегі болмыс қой енді. Осы болмысқа тән адам өзіне дос, өзіне аға, өзіне іні тапса керекті. Себебі студенттер болады ма, біз көріп жүргендей, қазірдің өзінде мысалы, ішінде өте жақсы, жауапкершілігі мол, сөзде тұратын, ісіне пысық, тазалығын ұстайтын жігіттер, қыздар болады. Сол кезде, соларды көрген кезде ішіңнен қуанып тұрасың. Ерекше өзіңе тартасың. Сөйлесіп қарасаң, неке осындай үлкен кісілердің тәлімін көрген, аталы сөзді білетін, аталы сөзден аттап өтпейтін, сөзге тұратын, жігіттікті ұстанатын, жаңа қыз балдарына қарасаң, ибалығы бар, әдептілігін сақтайтын, ешқандай бір келеңсіз қылық көрсетпейтін, әдемі сөйлейтін, әдемі ортада өзін ұстана білетін жандарды көріп отырасыз. Сол кезде менде де бар ондай әділеріміз. Себебі осы журналистика саласында да бірнеше студенттеріміз, әкімшілік саласында да бірнеше шәкірттеріміз қызмет атқарып жүр, оларды көріп жүрміз, қуанамыз. Сондықтан жоқ деп айтуға болмайды. Үлгі болатын үлкендер көп. Ол үлгі болатын үлкендерді адам өзінің жаңағы сана сезімі арқылы үйлесім тауып, құрмет тұтып, сөйтіп тапса керекті. Себебі бір жақты емес, екі жақты да. Адамның күні адаммен деп жатады негізінде. Сондықтан да адамның ойында, адамның өмірінде ұзартатын жақсы әдемі қарым қатынас. Сол жақсы әдемі қарым қатынас, жақсы көз қарас, ұмтылыс осының барлығы үйлесім тапқанда жарасымдылық болады. Өмір кішкене қызықтау болады. И адамда жүрек болады, қорқыныш болмайды. Сондықтан қазіргі дейміз ба, санасу, немесе бәсекелестік, немесе жағы байлық тағы бір деңемен жағы мұрнын шиіріп қарау, немесе басқа бір көз қараспен өзінің кішкене бір жетістігімен салыстырмалы күйде қарау, бұл жаңағы жақын тамырлыққа, жақын жуықтылыққа түптен керек әр нәрселер болып келе береді. Сондықтан да адаммен сыйласқаны, достасқаны, туыстасқаны қандай ғанибет, керемет. Сондықтан да өмір одан жұмсақ, өмір одан қызықты, мәнді, мағыналы. Рухани адам кішкене рахат тауып, қанағатпен айналаңдағы жақсы кісілердің жақсы сөзін тыңдап, демеп, желеп жүрсен керемет. Сондықтан да телефонмен звандасқан кезімізде де бір-бірімізбен қалжыңдасамыз, бір-бірімізбен жақсы сөздерімізді айтамыз, қанат бітіреміз, рухтанамыз. Одекей осы жағдайлар осы адам қарым қатынасының ортасына өте бүгінгі күнде де қажеттілікті туындады. Сондықтан жаңағы достық деген сөз, жолдастық деген сөз, мысалы қызметтік әріптестік деген сөз, оның барлығы бар дүние ғой. Бірақ шынайылық, осы шынайылық болса қарым қатынасының ортасында, ол үлкен кішіге қарамайды. Әрине. Сондықтан да үлкеннің үлгісі, жаңағы інісі бардың тынысы, ағасы бардың жағасы деген сияқты қазақылық біздің қоғамдағы қарым қатынастың бұзылмауы, осының жалғасын таба беруі. Ол мәселе қазіргі трайвализмдік психологиямен емес, шынайы қазақылық үлкен ұлы, ұлттық санадағы жаңағы өмірмен, біз қағидамен өмір сүре білсек, онда біз қазақ ұлты, қазақ елі, қазақ жері керемет. Рахмет.
Енді сіздердің әңгімелеріңізді тыңдай бергіміз келеді, бірақ бізге де уақыт шектеулі. Енді ол жағында істерді, сондықтан енді әр бір адамның уақыты алтынмен тең дейді, сондықтан енді алтыннан да қымбат дейді. Енді аға, бізге де берген уақыт өз мәресіне жетіп қалды. Енді қорытынды сөзді қысқаша өзіңіз айтып берсіз. Айта өтсеңіз осы орайда. Мына айналайын жалғас, мына уақыт тауып, бізде азаматтарды, мына үлкен азаматтарды бірлестіріп келіп, біздің ой пікірімізді санасқанына сіздерге үлкен рахмет. Өйткені Тараз деген қасиетті жер ғой. Мына Тараздың халқы, елі өте бір керемет. Сондықтан сендердің мына үлкен тірліктеріңе, осы үлкен мына программаларыңа мен енді табыс тілеймін үлкен. Ал енді біздің Жамбыл облысының көркеюіне атсалысатын азаматтар мен өздерің, соның біреуісі сіздерсіздер. Сондықтан Алла қаласа еліміз аман, жұртымыз тыныш болса, әлде қуаныш алда болатын шығар деп үлкен өзгерісті күтіп отырмыз. Барлығымыз ертең мына президентіміздің қайтадан сайланатын күні белгілі болды. Оның ар жақтағы басқа да тірліктер болып жатыр. Соған қарап ойлайсың, е Алла, ел аман, жұрт тыныш болса екен. Ел көркейет, өсет, ұрғы көтерілет. Өйткені біз 300 жылдық боданда болған халықпыз. Оны біз ұмытпауымыз керек. 300 жылдық. Осы бірінші біздің ата-бабаларымыздың арқасында, әйтеуір Құдай сақтап, әйтпесе Сібірдің халқы сияқты болып кететін бе еді, Құдай білсін. Ал енді қазір мынандай жақсы заман келе жатқан кезде тек қана елге ауыз біршілік керек деп ойлаймын. Ауыз біршілік керек, ынтымақ керек. Мына өзіңіздер сияқты кәдімгі жас жігіттер, Алла қаласа ол халқымыздың кәдімгі іргетасын көтеруге атсалысатын азаматсыздар. Тыныштық тілеймін елімізге, аманшылық тілеймін. Біздің Таразымыз, Жамбыл облысы өркендеп өсе берсін. Өсіп келе жатқан жігіттерге Алла тіл көзден сақтасын деймін айналайын. Рахмет. Сіздерге де рахмет, алтындай уақыттарыңызды бөліп бергендеріңізге. Бізге де берілген уақыт өз мәресіне жетті, құрметті көрермендер. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек 6-шы күннің кешінде жолыққанша дейміз.